Бүгін Иран Ислам Республикасында президент сайлауының екінші кезеңі өткізіп жатыр. Өйткені өткен аптадағы сайлауда 4 кандидаттың біреуі де 80%-дан жоғары дауыс жинай алмаған. Енді бүгін сол дауыс беру нәтижесі бойынша бірінші және екінші орынға шыққан екі үміткер таққа таласады. Ирандықтар Масуд Пизашкиан мен Саид Жалилиге дауыс беріп жатыр. Екі кандидаттың қайсысы көп дауыс жинайтыны ертең белгілі болады. Ирандағы президент сайлауы үшін Астана, Алматы, Ақтау қаласынан 3 дауыс беру учаскесі ашылған. Қаламыздағы консулдық ғимаратындағы учаскеге 80-ге жуық дауыс беруші келген. Жалпы Ирандағы сайлау науқанына өткен аптада халқының 40%-ы қатысқан. Осы екінші кезеңде бұл көрсеткіш одан да жоғарылайды деген сенімдеміз. Бүгін болып жатқан екінші кезеңде екі кандидаттың қайсысы жоғары дауыс жинайды, сол президент болады. Яғни 50%-дан асырып жинау маңызды емес.